Әлбекова Рахия Нысанқызы 1939 жылдың 20 сәуірінде Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданының Батпаққөл ауылында кедей шаруаның отбасында дүниеге келді. Ата-анасынан жастай айырылып жетім қалған қаршадай қыз, ағасы Зинулла, апасы Балқия мен Жүрғали жезелерінің қамқорлығында болды. 1955 жылы Қаратөбе орта мектебін бітіргеннен кейін, 1956 жылы Алматы қаласындағы Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университеті филология факультетінің журналистика бөліміне қабылданды. 1961 жылы Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің жолдамасымен Целиноград қаласына келіп, Тың өлкесі газетіне әдеби қызметкері болып орналасты. Одан кейін Целиноград облыстық коммунизм нұры газетіне әдеби қызметкер, жауапты қатшының орынбасары болып істеді. 1973 жылдан зейнеткерлікке шыққанша Ақмола облыстық Арқа Ажары газетінің еңбекші хаттары және бұқаралық жұмыс бөлімінің меңгерушісі болды. 1963 жылдан Қазақстан КСР журналистер одағының мүшесі, 1966 жылдан СОКП мүшесі, 1966-1973 жылдары Целиноград қалалық партия Комсомол комитеттерінің мүшесі болып сайланды. Елімізге журналистикаға сіңірген адал еңбегі жоғары бағаланып, тың және тыңайған жерлерді игерген үшін Ленинның туғанына 100 жыл толуын атап, өту жолындағы қажырлы еңбегі үшін еңбек ардагері медальдарымен баспасөз үздігі төс белгісімен марапатталды. 1961 жылы Әлібеков Октябрь Қайырұлына тұрмысқа шығып, 4 баланың анасы атанды. Бүгінде 9 немеренің, 9 шөберенің асыл әжесі. Апайдың осыдан ертеректе жазылған жыр жолдарынан үзінді қабыл алыңыздар. Өтеді өмір осылай. Жас 70-ге келгенде, шабыт келді шалықтап, жұмыспен тасып жүргенде, өмір өтті қалықтап. Оқу бітті, біз келдік, жас мамон боп өлкеге, жақсы істермен қалды із, мыңғырған малы төскейде. Еңбегіміз жанды, бақ қонды, беделді болдық ортада, үлкенді кіші дос болды, құрметпен жүрдік қайда да. Өмірге келді 4 бала, Алланың берген бақты, оларды бақты жанана, тұрмысымыз шалқыды. Тұңғыш қызым Ақбарал, әжен қойған атыңды, болып шықтың дәрігер, ақ халат саған жарасты. Тұрмыс құрдың Рашидпен, ақ ниетпен қолдадық, шашу шаштық кәмпиттен, батамызды жолдадық. Немере тұңғыш Динара, жастай әже атандым, болды бізге жан сая, қуаныштан шаттандық. Серік туды артынан, есі болып шаңырақ, маңайына гүл шашып, аруын келді жарқырап. Динараны ұзат, күйеу бала арманға, жаң өмірге жол тартты, ұнады ол бар жанға. Бота көзім нәзіксің, жетеде бәріне жүрегің, көңіл күйдің сезесің,
қалды ойлап жүресің. Көрші бала атанған, ғибратың мен қосылдың. Үнемі айтып мақтанам, бірі болдың, қосылдың. Ғалия, Ілияс жиендер, шаттыққа бізді бөледі. Балалы үй базар дегендер, қызығын оның көреді. Таңдады Ғалия мамандық, журналисі елдің болам деп. Ата жиен қуандық, жалғады біздің жолды деп. Бопаның қызы Ләйлә жан, үшінші қыз болдың сен. Қызығады көрген жан, риза болып жүрдім мен. Мектепті үздік бітірдің, алтын медаль тағындың. Мәскеуге сені жібердік, жүрдік күтіп сағынып. Теңіңді таптың жан балам, көкшелік жігіт асқарды. Деп тіледі бол шаман, жаңа өмір сенде басталды. Әйгерім болды тұңғышың, үйдің сәнін келтірген. Октябр атаң нағашың, ат басындай алтын дегізген. Соңынан ерді әсем гүл, қара қызым дедім мен. Көзінен от жанып тұр, болшыншы тек аман ол. Алла берді қанатты, шаңырақ иесі боп келді. Жарқырап жаңа таң атты, қызығын бізге көрсетті. Келіннің аты Гүлмира, тұңғышы ол да біреудің. Қолынан келсе сен сыйла, болады ертең тіреуің. Жалғасты ұрпақ осылай, қос бөбек келді өмірге. Шаңырағың жүрсін шайқалмай, келін кірді сенімге. Болат пен Гүлнәр, бұлар да біздің балалар. Қабақ шытса болғаны жанымыздан табылар. Нейлі менен ерландар, немеренің алды болғандар. Тілек мақсат бір болсын, үнемі бірге жүріңдер. Алмас пен әсем жиендер, оқу іздеп келгендер, шын қолғанат болған соң, еш уақытта бөтен демеңдер. Әсем тапты жолдасын, бірге істеген айдосын, қол қусырып қолдадық, түзу жолдан таймасын. Отау құрды алмаста, сүйген қызы Мирамгүл, дәстүрі ата жалғасты, әулеттің болды сәні ол. Өмір өттіп барады, қамшының қысқа сабындай, артта ұрпақ қалады, бір-бір саф алтындай. Біз де жеттік мәреге, естіртпесін Алла жаманат. Өкпе жоқ титтей зәреде, біріңе бірің болма жат. Тобықтай сөздің түйіні, бірлік болсын әрқашан. Істерің болсын жүйелі, жадырап өссін балапан. Я желаю, чтобы Олькина Аже не болела и жила счастливо. А я желаю, чтобы она была счастлива и здорова, и чтобы ее все любили. Мы тебя любим! Олькина Аже, Тухан, Кунынызбен, Коток Таймс. Поздравляем вас с днем рождения. Хочу, чтобы вы были сильными, здоровыми, благополучными, чтобы вы всегда были с нами. Любим вас. Лепонаже, с днем рождения. Любим вас. Счастья, здоровья, крепкости. С днем рождения. Сәлеме жүл, біз сені туған күнімен құттықтаймыз. Сізге зор денсаулық. Ашық аспан тілейміз. Әрдайым біздің арамызда осылай жайнап, күліп ойнап ұзақ өмір сүріңіз. Біз сені жақсы көреміз, Сәжүл. Қайдан туған күнімен. Пока-пока.
Әже, мерейтойыңыз құтты болсын, өміріңіз ұзақ, денсаулығыңыз мықты, көргеніңіз тек қана бақыт пен жақсылық болсын. Сізге тек қана бақыт тілейміз. Көңілі кең, жүрегі мейірімді, кеудесі қазына, сөзі қасиетті алтын әжемізді туған күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Әже Уличка, саған зор денсаулық тілейміз. Әрқашан осылай ұрпақтарының арасында, шөбере мен немерінің арасында қуанып жүре бер. Бізді кішкентайымыздан еркелетіп өсірген, құлағымызға қызық-қызық ертегілер мен ақыл өсиетін айтуға жалықпаған алтын әжеміз. Біз сені қатты жақсы көреміз. Бүгін, бүгін, бүгін.